мына адамға қараңыз ол қозғалмай тұрған секілді егер оның денесіне зер салып қарасақ дене мүшелерінің бәрі де қозғалыста екенін байқар едік мысалы ол тыныс салған сайын өкпесі жиырылып жазылып қозғалысқа түсуде сондай ақ жүрегі пішіні мен көлемін өзгерту арқылы басқа дене мүшелеріне қанды жеткізіп жатса асқазаны дамылсыз ас қорытып жатыр дәл осындай процестер бүкіл табиғат әлеміне тән үнемі қозғалыста болу табиғаттың маңызды ерекшелігі заттың өте сақ бөлшектері үнемі қозғалыста болады бірақ оны адам көзі көре алмайды дегенмен зат бөлшектерінің қозғалысын басқа жолмен бақылауға болады шыдамды болсаңыз бөлмеңіздің есігі мен терезелерін жауып тыныштықты сақтаңыз ауада қалқып жүрген тозаң бөлшектерін бақылай отырып олардың үздіксіз ретсіз қозғалыста болатынын байқайсыз яғни ауа молекулалары үнемі ретсіз қозғалыста болатынын оның көрінбейтін бөлшектері тозаңдармен соқтығысып оларды қозғалысқа келтіретінін бақылай аламыз осы құбылысты ашқан ғалымның құрметіне үздіксіз ретсіз қозғалысты броундық қозғалыс деп атаған